Министрлердің халықпен кездесуі жалғасуда. Нұр Отан партиясы жанында қоғамдық қабылдауда бүгін тұрғындарда мұнай және газ министрі Сауат Мыңбаев қабылдады. Министрмен бетпе-бет кездесуге келгендердің көбін әлеуметтік мәселе мазалайды. Әсіресе жұмысқа орналасу қамымен көмек сұрағандардың қарасы көп болды. Арасында материалдық жағдайы әбден титықтатқан көпбалалы ана да бар. Министр Мыңбаев қабылдауға келгендерге мейлінше көмектесетінін жеткізді. Жұмысқа орналасудың әр жағдайлары бар, онда тікелей министерствоның құқығы жоқ әрине. Енді жағдайға қарай көреміз ғой, әркімнің өз бөлек жағдайы бар. Мүмкін кейбір компанияларға осындай азаматтардың бір ерекше жағдайы бар екен, алыңдар деген рекомендация беруге ондай құқығымыз бар.